Өткен сабақта біз магнит өрісінің тоғвар өткізгішке әсері қозғалтқыштар, өлшеуші құралдар деген тақырыпты бастадық. Міне осында бізде ампер заңы деген заң бар. Ампер заңы деген кез келген магнит өрісінде орналасқан тоғвар өткізгішке мынандай күш әсер етеді екен. F тем болады. B I L sinus alfa. Мындағы I деген өткізгіштегі ток күші, L деген өткізгіштің магнит өрісінде тұрған бөлігінің ұзындығы, B деген магнит индукциясының векторы. Бұл шама магнит өрісін сипаттайды, B деген. Альфа магнит өрісінің күш сызықтары мен өткізгіштегі токтың арасындағы бұрыш. Альфа. Магнит өрісі тарапынан тоғвар өткізгішке әсер ететін күш ампер күш деп аталады. Осы күш. Магнит индукциясының векторы деп магнит өрісінің күштік сипаттамасы болып табылатын векторлық шаманы айтады. Және ол B сол магнит өрісінде тұрған ұзындығы 1 метр өткізгішке 1 метр өткізгіштің бойымен 1 ампер ток өткен кездегі әрекет етуші максимал күшке тең шаманы айтады екен. Максимал күшке тең. Яғни альфа 90 градус болады ол кезде. Сол кездегі күшке тең шаманы магнит индукция векторы деп атаймыз. Және ол магнит индукция векторының бағыты ол сол қол ережесімен анықталады. Сол қол ережесі мысалы мынадай. Мына ненің бойымен тоқ өтіп тұрған болса, бізде индукция векторы N-нан S-ға қарай бағытталған әрқашан. N-нан S-ға қарай бағытталады, сыртта, іште S-тен N-ға қарай бағытталады. Сонда сол магнит индукция векторы алақанымызға құйылатындай болып тұрады. Алақанымызға бағытталу керек. Ал мынау саусақтарымызды тоқтың бойымен бағыттаймыз. Тоқтың бойымен. Сол кезде бас бармағымыздың бағыты біздің осы неге өткізгішке әрекет етуші күштің бағытын көрсететін болады. Міне мысалы мына жерде міне N-нан S-ға қарай бағытталған ненің индукция векторы біз соған алақанымызға құйылатындай етіп орналастырамыз қолымызды және қолымыздың бағытын саусақтардың бағыты тоқтың бағытымен сәйкес болатындай қойып қоямыз. Сол кезде біздің мына бас бармағымыздың бағыты ол бізге ампер күшінің бағытын көрсететін болады. Магнит индукция векторының өлшем бірлігі тесла дедік өткенде. Так, міне магнит индукция вектор деп магнит өрісі тарапынан ұзындығы 1 метр бойынан 1 ампер тоқ өтіп жатқан өткізгішке әсер ететін максимал күшке тең шаманы айтады. Максимал күшке тең шаманы айтады. Так, яғни бізде B деген B тең болады I көбейтілген F тең. F тең I көбейтілген B көбейтілген L көбейтілген сөз. Міне осы бізде ампер күші деп атаймыз. Ампер заңы. Осы күшті ампер күші дейді. Яғни ток тарапынан магнит өрісі тарапынан тоғвар өткізгішке әрекет етуші күш. Мысалы бізде магнит өрісінің бағыты былай болсын. Мынау тоғвар өткізгіш дейік.
бойымен 9 жүріп жатыр. Өткізгіштің бойымен 9 жүріп жатыр. Токтың бағыты былай қарай бағытталған. Мына токтың бағыты. Мына магнит индукция векторының бағыты. Сонда мына екеуінің арасындағы бұрыш бізде альфа болады. Сонда біз қалай анықтаймыз? Мына сол қолымызды индукция векторының бағытымен орналастырамыз. Алақанымызға мына Б құйылатындай. Сонда бас бармағымыздың бағыты, егер біз токтың бағытымен қолымызды орналастыратын болсақ, Б алақанымызға құйылатындай болса, біздің бас бармағымыз осы бетке перпендикуляр бағытта бізден ары қарай бағытталады. Оны былай бекітейік. Былай белгілейді. Б. F ампер күші. Токтың үстінен белгілейін. Токқа әсер етіп жатыр ғой. Так, оны былай белгілейін. Токқа әсер ететін ампер күшінің бағыты бізден ары қарай болады. Күштің бағыты. Бізден ары қарай бағытталған болады. Ампер күшінің бағыты. Мына жағдайда. Так, енді бұл жерде неге бұлай белгілейді? Жалпы вектор деген қайдан шыққан нәрсе? Ол бізде мынандай садақтың оғы десек мысалға. Садақтың оғы мынандай болады. Так. Ол жақсы түзу ұшу үшін не істейді? Мынаның артын былай кеседі. Кеседі де мына кесілген жерге не істейді? Құстың қауырсыны болса, от соны алып содан не қояды? Так. Былай құстың қауырсынына жайып қарап мысалы үйренші. Кішкентай мынандай не қосылады? Садақтың оғы жақсы түзу ұшу үшін, е? Так, осындай бір не салады. Сонда біз егер де артынан қарайтын болсақ садақтың оғы, онда біз былай көреміз. Мына жерде дөңгелек болады. Е? Былай көріп тұрмыз қазір. Егер тік артынан қарайтын болсақ. Ал алдыңғы жағынан қарайтын болсақ мына жақтан, онда біз оны былай көреміз. Мынандай точка. Мынау бізден ары қарай қараған, бізден ары бағытталған. Бізден ары бағытталған. Яғни мына оқтың бағыты бізден ары қарай бағытталып тұр, иә? Мына жағдайда. Екінші жағдай ол бізге қарай бағытталған болып тұр. Бізге қарай бағытталған. Мынау оқтың бізде несі осындай болады. Так, мынаны үстіне қойып қояйын. Оқтың бағытталуы осылай болады. Сол үшін векторларды да солай бекітеді. Осыған сәйкес. Так, осыған сәйкес векторларды да осылай белгілейді. Так. Осыған сәйкес векторларды солай белгілейді. Мынау бізде. Былай және осылай белгілейді. Бізден ары бағытталған вектор
Вектор белгісі. Мына бізге қарай бағытталған вектор белгісі. Белгісі. Иә? Так, мына тура мынаған сәйкес бізде векторларында бағытталу осы. Яғни мына жерде ампер күші бізден ары қарай бағытталған. Осы бетке перпендикуляр бізден ары бағытталған. Естеріңде болсын. Так. Енді мынау бізде ампер күшін ары қарай қарастырайық. Ампер күші бізде кулон күшімен салыстырайық. F ампер күші. Так. B дейін. Так, былай істейін. И L синус альфа көбейтілген B дейін. Яғни ампер күші мына екі күштің екі нәрсенің көбейтіндісіне тең болып тұр, иә? И L синус альфа көбейтілген B. Енді осыны біз кулондық күшпен салыстырайық. Кулондық күште электр өрісі тарапында. Қандай еді Q күш? Бізде Q көбейтілген E болған. Мына жерде B деген магнит өрісін сипаттайтын негізгі магнит индукция векторы, мынау электр өрісі кернеулігі, иә? Так, мында B магнит индукция векторы дейді. Немесе магнит индукциясы дейді, иә? Так. Магнит өрісінің күштік сипаттамасы. Так. Ал мына жерде бізде е болса не болады? Сол сияқты е бұл өріс кернеулігі электр өрісінің кернеулігі. Бұл электр өрісінің күштік сипаттамасы бұл да. Күштік сипаттамасы. Сонда қарасақ бізде мына жерде екеуінде де мынау біреу мынау B өріс сипаттамасы болып тұр, мына жерде ол E болып тұр. Олай болса, мына жерде қарасақ, мына Q деген сол өрісті туғызушы элемент қой, иә? Өрістің әрекет етуші осы элементі, өріс элементі өріс туғызушы. Сонымен мына өріс екінші өріс кернеулігі сол өріс элементімен әрекеттеседі. Яғни мына кернеулікті туғызып атқан сол басқа бір Q заряд элемент, иә? Ол басқа екінші бір элементпен әрекеттесу күші мынау. Тура сол сияқты, демек егер де мына жерде жазып қоямын, Q өрісті туғызушы элемент, иә, бұл жерде. Олай болса сәйкесінше мына жерде мынау электр өрісін туғызушы элемент, иә, негізгі. Электр өрісін туғызушы элемент қой бізде. Так, олай болса бізде И Л синус альфа деген не болады? Бұл магнит өрісін туғызушы элемент болады, иә? Элемент болады. Так, енді осы электр өрісі аналогиясы бойынша мысалға бізде екі зарядтың әрекеттесу күші
Kanday et bize. Na bir zaryat bölgen bolsa Q1, ikinci zaryat bölgen bolsa Q2. Olardan ara kaçtığı bizde R desek, onda ikiyonun hareket etkisi uçuş kanday et bize. K, Q1, Q2 bölüngen R kvadrat edi o ya. Osunday bolad ya. Olay bolsa bizde iki tok elementin hareket etkisi, bu jerde magnitudosun tuzuşu element bizde ne? Bu tok. Мынадай екі ток бөлген болсын, иә? Бойымен ток өтіп атқан. Екі ток элементі дейік, лайна. Ток жүріп атыр дейік. Екен ара қашықтығы R болсын. Екен ара қашықтығы бізде R болса, нан бойымен өтіп атқан ток I1, ұзындығы L 1 болсын. Нан бойыма өтіп атқан ток I2, ұзындығы L 2 болсын. Ну, орналасу біреуді синус альфа 1, біреуі синус альфа 2 болуы мүмкін. Онда олардың әрекеттесу күші неге тең болу керек? Мына жерде қарайтын болсақ, бізде E тең болады. Мына бір зарядтың туғызатын өрісі E. Ол неге тең болу керек? K Q бөлінген R квадрат қой, тура осыған ұқсас. B тең болу керек, онда неге? Қандай да бір K, бұл жерде магниттік өрістің коэффициенті. Q-дың орнына не қоям? I L синус альфа бөлінген не болады? R квадрат болу керек. Міне, мына жерден бізде шығатын нәрсе, так, бірінші мына күштен бірін бірінші осыны қарастырып алайыншы, жарайды. Мынаны төмен қарай түсіре тұрайын мен сізге. Екен. Төмен қарай түсіре тұрайын. Бірінші мына екен. Қарастырып алайын, содан кейін барып соған өтейін. Так, демек бізде электр өрісінің нүктелік зарядтың туғызатын электр өрісі кернеулігі мынандай болатын болса, онда оған сәйкес магнит өрісінің кернеулігі де мынандай болу керек. Осы жерден осыны тәжірибе нәтижесінде анықтаған кісілер Биосавар Лаплас деген үш кісі бір біріне тәуелсіз осы формуланы анықтаған. Мына жерде Км деген магнит өрісінің тұрақтысы, ол мынаған тең болады екен. Мю нолевой бөлінген 4 пи деген шамаға тең екен. Ол бізде тең болады. Так, бұл жердегі мю нолевой деген мына 10 минус 7 дәрежесіне тең негіз. 10 минус 7 дәрежесі. Так, өлшем бірлігі бұл жерде генри бөлінген метр деп аталады. Так, генри бөлінген метр деп аталады. Так, осы жерде бізде мына формула сонда былай жазылады. B тең болады мю нолевой бөлінген 4 пи бөлінген и л бөлінген r квадрат синус альфа. Жалпы бұл формула, бұған байланысты біз есептер шығармаймыз, бірақ айтып кетіп жатырмын мен сендерге. Био Савар Лаплас деген кісінің формуласы. Так. Био Савар Лаплас деген кісінің формуласы. Яғни кез келген тоғы бар өткізгіштің айналасында туғызатын магнит өрісі осындай өрнекпен анықталады екен. Так, мынаны пока мына жаққа қоя тұрайын. Так, содан кейін кіргіземіз. Сонда былай болады. Егер қандай да бір тоғы бар өткізгіш болса, бар болса, бойынан тоғы өтіп тұрған өткізгіш болса, так, мынаның бойынан и тоғы жүріп тұр дейік. И тоғы жүріп тұрса, осының мысалға қандай да бір кішкентай дельта L элементін алатын болсам, бір кішкентай кусок L элементін алсам, L ұзындығы, соның өзінен бір R қашықтықта орналасқан нүктедегі туғызатын магнит индукция векторы мына элементтің ол осы формуламен анықталады. Қашықтық бізде R,
Және мына бұрыш бізде альфа дейдік бұрыш. Альфа болса, осы жерде туғызатын магнит индукция векторы B осы өрнекпен артады. Енді сол қол ережесіне сәйкес біз I-дің бойымен сол қол ережесін бұл жерде Омбург ережесімен анықтаймыз. I-дің бойына біз бас саусағымызды қоятын болсақ, бас бармағымызды. Онда мына бұның бағыты бізде былай болады. Бізге қарай бағытталған болады. Бізге қарай бағытталған. Мұндай тоқтардың магнит өрісі мынандай болып туындайды да. Тәркімде жетпей қалды. Жарайды. Жалпы мынандай круговой болып туындайды. Шеңбер бойымен. Так. Магнит өрісінің бағыты әрқашан осындай болады. Өшіріп тастайын. Так, міне магнит өрісі осындай центрі мынау өткізгіштің несі болған осындай шеңбер бойымен туындайды екен және оның бағыты Омбург ережесіне сәйкес мына жерде керісінше бізден ары қарай болады екен бізден ары қарай демек бізден ары қарай болса біз мынандай креспен белгілейміз яғни мына жерде бізде мысалы бізден ары қарай бағытталған болады мына жерде былай бағытталған болады бұның бағыты мына жер былай бағытталған осылай бізде айналып бұның бағыты былай болады шеңбер бойымен айналып орналасқан болады бізге қарай мына жерде осындай болады бұның бағыты осылай болады жанама бойымен былай айналып енді екі өткізгіштің әрекеттесуіне келетін болсақ, екі өткізгіштің бірімен әрекеттесуіне. Так, онда мен мына формула бойынша F неге тең болады? F бірінші өткізгіш пен екінші өткізгіштің әрекеттесуі. F десем ол тең болады. Так, мына формуламен анықтаймыз. Біріншінің магнит өрісі мынау енді бізде егер шексіз ұзын ток болатын болса онда F-тің формуласы мынандай болады екен мю нолевой и бөлінген 2 пи р егер мынау бізде жаңағына бөлігі дедік қой иә а егер шексіз ұзын ток болатын болса Так, мынау бізде мынау жалпы биосаварлап ласаң мынау осындай токтың элементтің туғызу кішкентай элементтің ал шексіз ұзын тоғы бар өткізгіштің магнит индукциясы сиясы мынандай болады екен так b тең болады мю нолевой и бөлінген 2 пи р так мен алып тастайын әзір так мю нолевой и 2 пи р деген формуламен анықталады екен бұл бізде жаңа шексіз ұзын өткізгіш орналасқан десек өте үлкен ұзын оның бойымен и тоғы өтіп жатыр так нан бойымен и тоғы жүріп жатқан болса осы өткізгіштен қандай да бір r қашықта орналасқан нүктедегі кез келген бір r қашықта орналасқан нүкте болса r қашықта орналасқан нүктеде магнит индукция векторы бізде жоғары қарай болса әрине b бізден ары қарай бағытталған болады
Bunun mәні, өйткені бұл бізде қалай болады, мынандай жаңағы айтқандай шеңбер бойымен болады иә бізде. Күш сызықтары. Шеңбер бойымен бағытталған болады. Сол бұның мәні мынау арақашықтық бізде. R мына жерден мына жерге дейін. Так. R емес, үлкен R екен ғой. Үлкен R деп қойыппын мында. Үлкен R болса ара қашықтық. Бойымен өтіп жатқан ток I болса, онда B мынандай формуламен анықталады. Үштік магнит индукция векторы B мынандай формуламен анықталады. Мынау шексіз ұзын тоғы бар өткізгіштің магнит индукция векторы. Енді екінші тағы бір өте қажетті нәрсе, екінші қажетті нәрсе бұл бізде екінші қажетті нәрсе бұл тоғы бар сақина. Так. Бойымен и. Так. Ток күші ағып тұрған. Сақинаның туғызатын магнит өрісінің индукциясы. Енді бізде мынандай сақина тәрізді өткізгіш берілген болсын. Так. Оның бойымен и тоқ жүріп тұр дейік. Мынан бойымен и тоқ жүріп тұр. Мынаның радиусы R'dik. Radyosu R olsun. Radyosu R. Nan boyu bize tokuşup dursa, onda bundan manyet görsün tokuşa deken. Magnit örsünün bağıtı әрине бұл жерде бізде магнит өрісі лайнан бағытталған болады. Магнит өрісінің бағыты былай болады. Магнит өрісінің бағыты осылай болады. Осының мына центріндегі, центр емес, мына ішіндегі орналасқан магнит өрісі. Так, мынаны мен кішкене сол жіберейін. Ішінде центріндегі магнит өрісі, центріндегі магнит өрісі тура ортасын, жалпы ішіндегі магнит өрісі, мына бет тұр ғой, сақинаның беті, сол жердегі магнит индукция векторы бізде B тең болады екен. Вектор сызығы сәйкес. Мю нолевой и бөлінген 2 r деген өрнекпен анықталады. Да и деген жа ток күші, етер r деген бізде радиусы. Енді мю нолевой жаңа алдында да кездесіп жатыр. Ол 4 пи көбейтілген 10-ның минус 7 дәрежесі Генри бөлінген метр деген. Мына өлшем бірлігі сондай енді. Пока жаза берейін, генри метр деп. Кездесіп қалады. Бұл бізде есеп шығару барысында. Так, міне тоғы бар өткізгіш шеңбер тәрізді болса,
Biz осындай формамен анықталады екен. Егер ол бірнеше орам осылай қабаттайтын болсақ, ана катушка болса, иә? Катушка осындай шеңбер тәрізді көп деген орамдар ғой, иә? Онда біз мынаны сол орам санына көбейтеміз қосымша. Орам санына көбейтсек, онда бізде бұның мәні шығады. Так, енді қайтадан жаңа 2 ненің әрекеттесуіне керек. Екі өткізгіштің әрекеттесуі. Так. Екі тоғы бар. Параллел өткізгіштердің мұнда. Параллел өткізгіштердің әрекеттесуі. Әрекеттесу. Енді бұл жерде мен мынаны алып тастайсыз ба енді қазір? Так. Мынаны да алып тастайсыз ба енді? Тоқтың өзіне ұқсала берейін. Бізде жалпы F неге тең еді? F деген мына Q көбейтілген E деген формула, иә? Электрон үстінде. Осының аналогиясы бойынша бізде Q-дың орнына не қоюымыз керек? Q-дың орнына элемент бізде I, L, синус альфаны қойсақ, так. E-нің орнына не қоямыз? E-нің орнына B векторын қоямыз. B векторын қоямыз. Так. Онда бізде F тең болар еді. Жа ампер күші ғой енді. Бұның орнына қояйын. Бізде B, бізде түзу өткізгіш үшін бағана айтқанбыз μ нөлевой I бөлінген 2 pi R деп. Сонда B түзу өткізгіштің түзу өткізгіштің магнит индукция векторы болса, магнит индукциясы дей салайын. Магнит индукция векторы дейді, немесе магнит индукциясы деп айтады. Магнит индукциясы болса, онда қалай болады? Онда бізде 2 тоғы бар өткізгіш әрекеттесуі күші, яғни бір тоқ өзінен өріс туғызады, иә? Онда F мысалға біріншінің екіншіге әрекеті екіншіге біріншінің әрекеті болсын, иә? Екіншіге біріншінің әрекеті. Онда бізде бірінші өзінен өріс туғызады. Бірінші өріс туғызады. Бірінші өріс туғызады. Мысалға, міне. Бірінші өріс туғызады. Өрісі бізден ары қарай бағытталған бұл жерде, иә? Бізден ары қарай бағытталған өріс. Яғни өрістің бағыты былай болады бізде. Бізден ары қарай осы жерде. Олай болса, сол қол ережесі бойынша біз алақанымызға құйылу үшін біз алақанды бері қаратып ойнасамыз, қолымызды тік жоғары қаратамыз, сонда бізде бас бармағымыздың бағыты мына ішке қарай бағытталған болады, былай қарай. Сонда бізде ампер күшінің бағыты қалай болады екен? Күштің бағыты әрекеттесу ол ішке қарай, өзіне қарай тартады. Демек, бірінші өріс туғызады. B1 біріншінің өрісі екіншінің тоқ элементіне әсер етеді. Тоқ элемент дегеніміз бізде қайсысы еді? Мына Q көбейтілгіші не ғой? I L синус альфа, иә? I
Бірақ ол екінші болғандықтан I2 L sinüs alfa. L sinüs alfa деген мынау бізде екінші элементке байланысты нәрсе. Екінші элементке байланысты нәрсе. Мынау бірінші элемент. Ал бізде мына түзу өткізгіштің магнит индукциясы онда бізде қандай болып еді жаңа? Мю нолевой I бөлінген 2 пи R еді ғой, иә? Олай болса мен мынаны орнына келіп қоятын болсам, онда былай болады. F 2 F 2 бір демей қойын, бірден F дей салайын. F тең болады сонда. Мю нолевой мынау бірінші элементтік болса, бірінші элементтік. Онда бо 1, мында I 1 болады, иә? Бірінші элементтік. Сонда не болды? Мю нолевой I 1 бөлінген 2 pi ара қашықтығы бізде R дедік мына жерде. Ара қашықтығы не? Көбейтілген екіншінікі бізде I 2 көбейтілген L көбейтілген синус альфа. Міне, екі тоғы бар өткізгіштің бір-бірімен әрекеттесу күші онда мына формуламен анықталады екен. Да. Екі тоғы бар параллель өткізгіштердің бір-бірімен әрекеттесу өрнегі осындай болады екен. Міне, негізгі біздің қолданатын өрнектеріміз осындай өрнектер. Так. Мына екіншінің ұзындығы бізде L. Мынаны біріншісінікін алмай ақ қояйын пока. Өйткені біз қазір екіншіге әрекет етіп жатқан күшті қарастырып жатырмыз. Так. Міне осындай болады. Енді бір екі есеп қарастырып жіберейік осы жерде. Әзірге. Номер бірінші есеп мысалы. Ұзындығы 1 сантиметр түзу өткізгіш арқылы дейді. Ұзындығы L тең 1 сантиметр екен. Түзу өткізгіш арқылы индукциясы 0,1 тесла. Ондан 1 тесла магнит өрісінде 1,5 ампер тоғы өтеді. Магнит өрісінің күш сызықтары өткізгіш өрісіне параллель болса, өткізгішке әсер етуші күшті табыңдар дейді. Енді бұл жерде ампер күші. Бізге айтады, магнит өрісінің күш сызықтары дейді, өріске параллель дейді. Яғни, бұмен И екеуі не болып тұр? Параллель дейді. Яғни, бізде токтың бағыты былай болса, ток мына бағытта жүріп жатқан болса, магнит өрісінің бағыты да қандай дейді? Осы бағытпен бағыттас дейді. Бұның бағыты. Олай болса бізде формула қандай еді бізде? F тең I B L көбейтілген синус альфа. Екеуі параллель болса, мына екеуі токтың бағытымен, несі, токтың бағытымен вектор сызығы салысайын. Вектор ток емес негізі. Негізі L элементтің бағыты ғой мында. Онда бізде L дей салайыншы. L-дің бағыты екеуі. Вектор ретінде L салу. Онда бізде альфа неге тең болады? Екеуінің арасында бұрыш 0 градус болады. Онда орнына қоямыз. F тең. Онда орындарына қоймай ақ қойсам да болады. I, B, L синус 0 градус. А синус 0 градус неге тең? 0-ға тең. 0 санға көбейтсең, не болады? 0 болады. Сондықтан біз сандарды қойып әуреленбей қойсақ та болады. Номер екінші есеп. Өткізгіш белсенді бөлігіне ұзындығы 5 сантиметр дейді. Күш F 50 милинютон болса,
Магнит индукциясын эсептеңдер дейді. Бұл жерде перпендикуляр. Перпендикуляр болса, альфа тең 90 градус деген сөз. Önce de i verilmeye kaptı gerek. I tok kuşu verilmeye kan. Çalpı bu cilde formula bunu tavu görüp. Na formuladan bunu tavamız. B ten F bölüngen i L sinüs alfa olan. Oruna koyamız o şeyden hesap şu an. Gerçekten çok sağ olunlar.